Хей, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге Акош KZ арнасы, достар. Бүгінгі видеода мен обзор түсіретін боламын. Бұл жерде біздің салған менің үйім. Осыған обзор, келесі бөлімде мына үйге обзор, оның келесінде, достар, келесінде мына үйге обзор, достар. Бірінші мына үйге обзор жасайтын боламыз. Сіздер лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал бүйтіп келе, ойбай, мыналарды құртып тастайыншы. Жаңағы салып едім, жаңа ана үйді салып бітіргенмін. Ана жақта, ана дәу үйді. Өйстіп кіресіз. Кіргенде мында үй, кухня таста. Ойбай, дәл кірқанда кухня. Кухнядан төбеге көтерілгенде бөлме былай. Ойбай, мен мына жердегі бәрін сындырып тастадым ғой. Бөлме болады. Бұл шағын, кішкентай ғана үй. Онда былай түсіп, былай барсаңыздар болады. Және де бұл жерде бір склад бар. Міне, тамақтар тұратында. Келесі бөлімді күтіңіздер. Бұл бірінші бөлім. Міне, осы үйге обзор болған болатын. Бұл үйді мен Ютубтан қарап салдым. Мына үйге кеш ертеңгі видеода обзор болатын болады. Достар, менің каналымды тез тез 50 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Сол кезде мен қуанып қалар едім. 50 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Окей, подписчиктерім менің мықты. Достар, подписчиктер мықты деп 50 подписчикке жетіп тастасақ қазір. Достар, сіздермен бірге Акош KZ арнасы. Сіздермен бірге болған Акош KZ арнасы, достар. Аман сау болыңыздар.